Отандық деректі фильм саласының шоқтығы биік өкілі, белгілі кинорежиссер Қалила Омаров 60 жасқа толды. Алашорда, Міржақыптың оралуы, Мағжан сынды бірқатар ұлттық кесек туындыларды түсіріп, елдің алғысына бөлінген азамат мерейтойын әдеттегі қалыптан өзгеше атап өтті. Кино көру үшін ауылдағы үйдің форточкасынан талай қашқан бозбала Қалила бүгін 60 жаста. Саналы ғұмырын арнаған салаға Тәушен фильмін түсіру арқылы толыққанды бет бұрған Қалила Омаров Санкт-Петербургтегі мәдениет институтында білім алған. Даңқты документалист сол кезеңнен бастап өнер жолындағы мақсат мұратым ұлттық мүддені көздеу болды дейді. Диплом алып тұрғанда Ленинградта гран-при жеңіп алдым алғаш фильммен. Сонда айтқан Қалила деді: "Мен сенің қолыңа алмас қылыш беріп тұрмын. Дұрыс шапсаң, ұлтыңның мүддесін шабасын, ұлтың үшін қызмет істейді. Дұрыс ұстамасаң, өз басың шабылады" деп. Маман атанғаннан кейін мақсат айқын азамат іске білек сыбана кіріседі. Қазақ кинематографиясын Мұстафа өстіру жайлы барып қайт балам ауылға, Ксен ашқан, Дәулет палуан, Нәубет сынды сүбелі туындылармен толықтырды. Қатарластары да Қалила Омаровты ұлттың игілігі үшін еңбек еткен, мансапқа құмартпаған қазақшыл азамат деп бағалайды. Қалила қазақ тарихын зерттеуші, қазақ тарихының шежірешісі. Қалила алашты ардақтаушылардың алдыңғы сапындағы азамат. Бұның ерекшелігі боямасыз өмірді көрсетеді. Боямайды, сол қалпында көрсетеді, сол өзінің кейіпкерлерін шынайы түрде аша береді. Қалила Омаровтың 60 жас мерейтойына арналған бенефисте «Антисуайт Қалила» атты трагикомедия қойылды. Жиналған көпшілік Омаровтың еңбектерін енді ғылыми айналымға түсіру керек деген ұсыныс білдірді. Манас Қайыртай, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.